Ту, миды ашыттың. Көке, Жаник бетіме түкірді. Тимур, қойшы, ол кішкентай ғой. Енді кішкентаймын деп білгенін істей берсін бе? Сен үлкен емессің бе? Ал ол әлі кішкентай. Сен Жаникке қарағанда ақылдырақ, күштірексің, нағыз ер жігітсің. Естідің бе? Мен сенен күштірекпін, мен батырмын. Ал сен боқмұрынсың. Қабая. Біраз уақыт алатын түрі бар. Көке, мен көмектесейін. Мен үлкенмін ғой. Ал сен аяқтың астына оратылмай. Ары жүр. Жаник қайда? Көке, мынау не? Охо, мынауың балбал тас қой. Көке, мынау тағы бастады. Елдің айтуынша, осындай балбалды айналып өтсең, ақылың кіріп, есейе түсесің. Сен боқмұрынға бұл әдіс көмектеспейді. Үй, қап, сені ме? Көке! Жаник! Қайдасыңдар? Ей, боқмұрын, айғайлама. Айғайлама деймін. Мен боқмұрын емес, батырмын. Әрине, нағыз батарсың. Мә, мынаны көкем көрсе ғой. Сонда мен көкеме қалай оралам? Нағыз батыр үшін ол түкті емес. Рас па? Жақсы ендеше. Ол үшін не істеуім керек? Ерлік жасауың керек. А, иә, шынымен. Қандай ерлік? Батырдың ерлігін, ақымақ. Мәссаған! Ал жарайды, батырдың ерлігі қайда екен? Тез арада тындырып тастайын оны. Жолың болсын, батырым. Қайда бет алдың? Ерлік жасайтын жер іздеп жүрмін. Менімен жүр. Алып айдаһармен айқасуға бара жатырмын. Нағыз батырдың ерлігі сол жерде сыналады. Рас-ақ. Тек мен жақында ғана батыр атанып ем. Тәжірибем аз дегендей. Саспай-ақ қой. Батырға керектің бәрін өзім үйретем. Бәрекелді, рахмет. Ептілік те қажет. Батырға сәттілік серік болу керек. Батыр күшті болуы тиіс. Батыр шайқас алдында ұйқысын қандырып алуы тиіс. Әлгі айдаһар ше, өте қорқынышты ма? Өте. Үңгірінен шыққан сайын аузынан от шашып, ауылдарды өртейді. Қойды отарымен бірақ жұта салады. Бұл бәлекет кішіні де аямайды. Кәрілігіне де қарамайды. Ең сұлу қыздарды да ұрлайтын осы жендет. Айдаһармен алсам деп қанша батыр мерт болды. Жетейін деп қалдық. Ары қарай жаяу барамыз. Қане, демеп жіберші. Батыр басқаларға тірек болу керек. Әрдайым басқалардың қамын ойлау керек. Дымың шығарма. Құбыжық осы маңда болуы тиіс. Тыныш. Батыр дыбысын сездірмеу керек. Қолыңды беру. Бұл жерге ойнау жоқ. Ауырады құлаған. Ойбай! Ой! Сен кімсің? Менікі айдаһар. Қойшы. Сен үлкен, әрі қорқынышты болуың керек еді ғой. Жоқ, менікі сымбатты, тұрпатты. Сен ауылдарды өртеп, отар қойды жеп, қыздарды ұрлайсың. Мен? Иә. Жоқ. Қалайша жоқ? Менікі ауыл өртей алмайды, ет жемейді, өз қалыңдығын сүйеді. Ал мынау не? Бұл менікі бақса. Мына пайдалы бөртпе атты қиянды, мына дөңгеленген қуаныш атты қызанақты өсіреді. Жегенге тәтті. Рахмет. Жібер менің досымды, жалмауыз. Тоқтай тұрыңыз. Не болды? Мынау бір түрлі айдаһар екен. Көзіме сенер емеспін. Ол түк те қорқынышты емес екен. Не? Қарасаңызшы, көрмей тұрмысыз? Көріп тұрмын. Сатқынды көріп тұрмын. Ей сен, жекпе-жекке шық қане. Ал сен, жоғалт көзіңді, су жүрек. Тоқта қане. Ей, құбыжық! Қойыңыз, қойыңызшы. Тоқта қане. Ей, құбыжық, тоқта. Ей, тоқта қане. Ей, құбыжық, тоқта. Тоқтай тұрыңызшы. Ол мейірімді, ауылдарды өртемейді, ешкімді де ренжітпейді. Ренжітпесе қайтейін. Айдаһардың аты айдаһар. Бірақ ол жақсы айдаһар ғой. Жақсы айдаһар, өлі айдаһар. Өлі керек емес, одан да қияр жеген. Жоғал! Мәссаған, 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 мәссаған. Hey! Тоқта! Ей! Тиме оған! Басыңды алып, атақты батыр атанам. Апатай! Иттің баласы! Мен айтты ғой, ауырады құлаған. Тартарам қолыңды, жек сұрын неме. Кешір. Тұздыққа да жарамайды. Ақыры ерлік жасау қолымнан келмеді. Неге? Меніңше нағыз ерлік жасадың. Қандай? Сен ана дәрменсіз әпендіні қорғап қалдың. Ол ерлік пе? Мен ғой, мен. Мінекей, дайын болды. Ал, жігіттер, кеттік. Көке, айтқаныңыз рас екен. Мен аздап есейдім. Ал Жаник ше? Ал Жаникке әлі ерте.